Әзіл қой көвенші әрі базар жоқ театрының негізін қалаушы Тұрсынбек Қабатов ел аралап концерт өткізеді. Теміртау қаласынан бастау алатын кеш Ақтөбеде тәмамдалмақ. Онда Қабатов ескі әзілдерін емес жаңа бағдарламасын таныстыруды көздеп отыр. Сондай-ақ аталмыш концертте отандық эстрада жұлдыздары да төбе көрсетеді. Айта кетейік, Тұрсынбек алғашқы кешін 2009 жылы Астана мен Алматы қалаларында өткізген еді. Содан бері ел сүйіспеншілігіне ие болып, есімі асқақтай бастады. Оны 14 қалада өткізгелі жатқан концерттерінен байқауға болады.